Кешара қардақты әлеумет, эфирде ақшам алаңы бағдарламасы, және мен Асқарбек Қазанғап. Алматылықтардың орташа өмірі сүру ұзақтығы қанша жас, триаж жүйесі туралы не білеміз? Осы және өзге де сұрақтарға жауап беру үшін бүгін студиямызға Алматы қаласы қоғам денсаулық сақтау басқармасының басшысы Қанат Дүйсенбайұлы мырза келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз. Енді алғашқы сұрақты жалпы мынадан бастағым келіп тұр. Денсаулық сақтау басқармасы не үшін атауын өзгертті қазір? Енді бұл жақта тек қана атын ғана өзгертіп қана қоймадық. Бұрында мысалы денсаулық сақтау басқармасы болатын болса, бүгінгі таңда қоғамдық денсаулық басқармасы деп аталынады. Атын өзгерттік, сонымен қатар біздің негізгі бағыттар, негізгі мақсаттар, алдымызға қойылған негізгі талаптарды өзгерткен болатынбыз. Сол мысалы бүгінгі таңда біздің жұмысымыздың негізгі бағыты ол профилактикалық жұмыстар өршіту. Өйткені мысалы енді айтады ғой қазақ, ем ауырып ембіз дегенше ауырмайдың жолын іздейді. Сондықтан біз негізгі жолдарымыздың бірі ол жаңағы профилактика, ауруды алдын алу жолдарын табу, сонымен қатар тұрғындардың арасында салауатты өмір салтын нығайту сондай мақсат па. Сонымен қатар әрине бізде де құрылымдық бөлімшелер де өзгерген болатын. Ана мен бала бөлімшесі пайда болды, қоғамдық денсаулық бөлімшесі пайда болды. Ал бұрынғы жаңа құрылымдық кейбір бөлімшелердің бәрін біз жоқ. Яғни тек қана атауын өзгерткен жоқ, сонымен қатар жұмысы да одан сайын жаңадан деп айтсақ болады ғой. Енді осы орайда сіздердің қолға алған жақсы ең бір маңызды жобалардың бірі ол Қазақ тағамтану институтымен бірігіп мектептегі жаңа оқушылардың бұрынғай тамақтану мәзірін дайындап шығардыңыздар, иә? Осы туралы айтсаңыз, және қазіргі уақытта Қазақстанның барлық мектептеріне енгізілді ме? Жалпы енді негізгі тағамға нағып көңіл бөлдік десеңіз, жалпы адам денсаулығы ол тек қана медицинаға байланысты емес. Ол біріншіден медицинаға, тағамға, сонымен қатар экологияға, және де салауатты өмір салтына байланысты болып келеді. Сондықтан біздер әрине өсіп келеатқан жастардың, жасөспірімдердің, балалардың тағамдану, олардың не тамақ жейді екен, қандай ас мәзірлері қандай екен, соны білу мақсатымен осы тағамтану институтымен бірге меморандумға отырып осындай жұмыстар жүргізіліп жатырмыз. Бұл жұмыстың арқасында біз бүкіл жаңағы мектептерде олардың мәзірлерін алып, ас мәзірлерін алып, қандай тағаммен беріп, қандай калорияда, қаншалықты құндылықты тамақ екенін соны анықтап жатырмыз. Сонымен қатар өзіңіз білетіндей бүкіл мектептерде жаңа тамақты олар енді жеке сырттан келген фирмалар дейді ғой, солар дайындайды. Біз олардың жаңағы поварларына, олардың жаңағы адамдарына біз семинарлар өткізіп, астың қандай құндылығын сақтап қалу үшін қалай дайындау қажет екенін соның бәрін үйретіп, сондай семинар сабақтар өткізіп жатырмыз. Бұл біз енді Алматы қаласының барлық мектептерінде жұмыс жүргізіліп жатыр, бірақ енді қыркүйек айына таман бірегей жаңағы ас мәзірін дайындап, соны ұсыным ретінде бүкіл мектептерге жасаймыз. Енді жаңа бекітілген мәзірдің бағасы барлық мектепте бірдей ме, әлде әркелкі ме? Ол барлық мектепте бірдей болады, және де бағасы да жаңағы өзінің сапасы жағынан да, құндылығы жағынан да бірдей болып келеді барлықтарына. Бұл енді осы оқу маусымында енгізілді ме, әлде осы күзден бастап енгізіле ме жаппай? Біз қазір әзірше біз тек қана аналитикалық жұмыстар жүргізіп жатырмыз, аналитикалық және оқыту жұмыстары. Аналитикалық оқыту жұмыстарын біткеннен кейін уже дайын ас мәзірін осы қыркүйек айына дайындаймыз. Жоғарыда өзіңіз айтып кеттіңіз, ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде деп. Енді дұрыс тамақтануды қазірден біздің оқушыларға енгізетін болсақ, алдағы уақытта жалпы Қазақстандағы адамдардың өмір сүру орташа жасы ұзарады деп айта аламыз ба? Әрине өтіп айтуға болады, өйткені жаңағыдай өзімде айтып кеткендей, адам денсаулығы ол дұрыс тамақтанудан да байланысты болып келеді. Сондықтан бүкіл қажетті құрал тамақтанудан, бүкіл витаминдердің бәрі осы тамақ арқылы келеді. Сондықтан адамның дұрыс тамақтануы, егер жастайынан біз дұрыс үйрететін болсақ, болашақта әрине сондай дұрыс тамақтануға өзі жаңағы қол ұшын созып отырады. Енді дұрыс тамақтанудың ең бір факторы ол мектептердің жанында дүкендердің бәлкім болмауы шығар. Өйткені біз көптеген ата-аналармен сөйлессек, ол мектепте тамақтанғаннан бөлек қалтасында ақшасы бар оқушы бәрібір дүкеннен барып чипсы алады, басқасын алады, сонымен құртады. Бұл шектеулер керек пе, қажет пе? Бізге енді біз бұндай сұрақты әрине ешқандай шешім қолдаймыз, бірақ та біз жаңа бүкіл жастарға, балаларға, оқушыларға
жаңғы дүкеннен, даладан сатып алынған тамақтың зиян бар екенін айтып түсіндіріп отырамыз. А қазіргі уақытта жалпы алматылықтардың орташа өмір сүру ұзақтығы қанша? Қазіргі таңда алматылықтардың өмір сүру ұзақтығы 76 жыл. Мысалы, республика деңгейінде алатын болсақ, 72-9 жыл. Басқа өңірлерде, басқа жаңағы облыс тұрғындарының өмір сүру ұзақтығы төмендеу болып келеді. Біздің алматылықтар 76 жыл болғандықтан, жалпы енді мен ойымша ол алматылықтардың жалпы денсаулыққа өзінің зиянын назарын көп бөледі деп ойлаймын. Сондықтан біздің жаңағы денсаулықта жүйесінде істеп атқан жұмыстардың арқасында осы адам ұзақтығын, жаңағы алматылықтардың өмір сүру ұзақтығын 76 жылға жеткіздік. Бұл негізгі нысаналы көрсеткіштердің бірі болып табылады. Оған әсер ететін факторлар қандай? Мысалы, адам өмір сүру ұзақтығы? Адам өмір сүру ұзақтығы сол әрине біріншіден денсаулығына байланысты. Ал денсаулығына ол медицинаға байланысты, істеп атқан жаңа клиникалық дәрігерлерге, соларға байланысты, жаңада айтып кеткендей, дұрыс тамақтануға байланысты, салауатты өмір салтына байланысты, сонымен қатар физикалық активтілігін жоғарғы деңгейіне, қандай деңгейде байланысты екен, соның арқасында жаңағы адам өмір сүру ұзақтығы да сонымен байланысты болып келеді. Енді клиникадан бұрын климатты әсер ететін болар, өйткені көпшілік мысалы тұрғындар ойлайды басқа өңірдегі. Алматылықтар мысалы ластанғаннан кейін бәлкім дәрігерге көп шағымданатын да осы алматылықтар деп ойлайтындар көп. А біздің климат қаншалықты әсер етіп жатыр бізге? Жоқ, бұл жағынан мысалы алматылықтар дәрігерлерге көп шағымданады, көп келеді деп айтуға болмайды. Өйткені енді басқа өңірлермен салыстырғанда әрине бізге дәрігерлерге жүгінетін адам саны көп. Өйткені Алматы қаласының тұрғындары саны көп. Сонымен қатар Алматы қаласының медицинасының алдыңғы қатарда келатқан себептерінің бірі сол жаңа басқа өңірлерден де басқа тұрғын басқа облыстардан науқастар келіп біздің ауруханаларға біздің дәрігерлерге жүгінеді. Сондықтан мысалы ауруханаға келетін жылдан жылға біз мысалы статистикалық сандар жүргіземіз. Қаншалықты көп өсіп келатқан. Соны жалпы алғанда әрбір ауруханаға 10-15% жылдан жылға өсіп отырады. Ал мысалы былтырғы 2018 жылы Алматы қаласында 44 мың жүкті әйелдер босанса, олардың тек қана 33 мыңы осы Алматы қаласының тұрғындары. Қалғандары 11 мың жүкті әйелдер, олар басқа өңірлердің тұрғындары болып келеді. Сондықтан олар келеді, мысалы бізге Алматыда емханаға тіркеліп, қажетті көмектің бәрін алып, босанып аман есен сөйтіп басқа жаңағы өзінің облысына қайтадан көшіп кетеді. Яғни бұл жақта тіркелмесе де мысалы келіп босануына мысалы барлық жағдай жасалған, иә? Егер де мысалы тіркелмегеннің өзінде де мысалы Алматы қаласына келіп, Алматы қаласында енді шекаралас аудандарды өтіп 103 номеріне звондап жедел жәрдем қызметіне, әрине жедел жәрдем қызметі шұғыл жағдай болғандықтан міндетті түрде медициналық көмек көрсетіп, қажетті ауруханаға апарып, егер де жүкті әйел болатын болса, онда әрине жаңағы ауруханаға апарып, сол жақтан босандырып, қажет көмектің бәрін көрсетеді. Жалпы бала туу көрсеткіші бойынша? Бала туу көрсеткіші бойынша, енді бала туу көрсеткіші бойынша бізде алдыға қатарда, жалпы жылдан жылға осы Алматы қаласында туатын нәрестелердің саны көп. Алайда біздің мысалы бір қиын көрсеткіштерінің бірі ол бала өлімі. Бала өлімі, оны біз жалпы қиын көрсеткіш, және бұл жаңағы сұрақ бойынша жұмыс істеу керек екенін оны мойындап жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ бұнда да негізгі жаңағы себебінің бірі, жаңағы статистикалық көрсеткіштің шығуының негізгі себебінің бірі, ол мысалы басқа облыста, көршілес облыстарда бүкіл жүктілік кезінде дәрігерге жүгінбей, ешқандай учетқа тұрмай, диспансерлық учетқа, немесе жаңағы жүктілік бойынша диспансерлық учетқа тұрмай, сөйтіп ауыр кезеңге келіп, біздің Алматыға келіп, Алматының ауруханасына түсіп, нәрестелерін шетініп кетуі мүмкін. Шетініп кеткен жағдайлар бар. Сондықтан әрине Алматыда болған бұндай жағдайлардың бәрі ол Алматы қаласының статистикасына тұрады. Енді Қанат Дүйсенбайұлы, енді сөзіңіз аузыңызда, осы бір соңғы 9 ай 10 айда қарайтын болсақ, бір жылдың ішінде бала өліміне қатысты көптеген мысалы оқиғалар тіркелді, мысалы шулап жатты, мысалы дәрігерлердің қателігі, басқасы деді. Енді сіздер өз статистикаларыңызды жүргізесіздер ғой, таяқ не екі ұшы болады
Мысалы, дәрігерлердің қателігіне қатысты фактілер анықтады ма бұл? Жоқ, дәрігердің қателігі деп, енді әрине, ондайлар жағдайлар да болуы мүмкін, бірақ әрбір нәрестенің өлімі, әрбір бала өлімі, ол міндетті түрде сараптамадан өткізіледі. Ол сараптамаға тек қана өзіміздің дәрігерлер, Алматы қаласының дәрігерлері ғана емес, сонымен қатар жаңағы қосымша департаменттен, денсаулық сақтау министрлігінің департаменттерінен адамдар, эксперттер жаңағы осындай талқылауға, клиникалық талқылауға бірге жұмыс істейміз. Сол егер де мысалы дәрігердің қателігі ретінде шығатындай жағдай болатын болса, оны әрине ары қарай ДВД-ға беріп, немесе департаментке беріп, ары қарай жұмыстар жүргізіліп отырады. Бірақ негізгі бала өлімінің бүгінгі таңда негізгі себебінің бірі ол туа біткен ақаулар. Ол жүкті әйелдер өзінің жаңағы жүктілігі кезінде емханаға бармаған, немесе дұрыс қарамайды ғой, дұрыс қарамаған, немесе УЗИ-ға қаралмаған, УЗИ көрсеткіштері дұрыс шықпаған, сонда жаңағы анасының жаңағы жүкті кезінде нәрестеде болған жаңағы туа біткен ақауларын таба алмағанбыз. Сондықтан туғаннан кейін бұл нәресте әрине өмір сүру қабілеті төмен, сондықтан жаңағы негізгі өлім себебінің бірі осындай туа біткен ақаулар болады. Жақсы. Енді статистикалық мәліметтерді қарайтын болсақ, соңғы 10 жылдың ішінде Алматыда туберкулезбен ауыратын адамдардың көрсеткіші 58%-ға төмендеген екен. Бұл қазіргі жаңа медицинаның әсері ме әлде? Әрине, бұл қазіргі жаңа медицинаның әсері, сонымен қатар туберкулез ол тек қана жаңа дәрігерлерден жұмыстар емес, ол ведомство аралық жұмыстың арқасында пайда болған жұмыс. Біз мысалы туберкулезді ерте деңгейде анықтау үшін университеттермен, мектептермен бірге жұмыс істейміз. Сонымен қатар жаңағы отбасылық жағдайы ауыр жанұялармен бірге жұмыс істейміз. Өйткені туберкулез ол тек қана жаңағы клиникалық ауру емес, оны қоғамдық ауру деп айтуға болады. Қоғамдық ауыр жағдайда пайда болатын ауру деп айтуға болады. Сондықтан сонда ведомствоаралық жұмыстың арқасында бүгінгі таңда біз осындай жақсы көрсеткіштерге жетіп жатырмыз. Ол тек қана жаңағы туберкулезбен ауру деңгейін ғана емес, сонымен қатар туберкулездің себебінен қайтыс болған адамдардың деңгейлері де олдарды күрт төмендеген. Енді қазіргі уақытта дәл Алматы қаласында қандай аурулар мысалы жиі кездеседі белең алғанбыз білетініміз? Енді ол тек қана Алматы қаласында емес, бүкіл әлемде деп айтса болады, ол әрине ең бірінші жүрек қантамыр аурулары. Жүрек қантамыр аурулары, сонымен қатар обыр, сіг аурулары дейді, онкологиялық аурулар. Сол аурулар, егер де мысалы ауру және өлім жетімнің негізгі себебінің бірінші орында жүрек қантамыр ауруы болатын болса, екінші орында ол онкологиялық аурулар болып тұрады. Енді бұл осындай статистикалық жағдайлар болғандықтан негізгі жұмысымыздың да негіз мақсаттарының бірі осындай жаңа жүрек қантамыр ауруларын жағдаймен және онкологиялық аурумен күресуге соған бет бұрғанбыз. Қарап отырсам, сайттарында триаж жүйесі туралы айтылыпты. Бұл не жүйе, қашан енгізілген, ол не жалпы? Триаж ол осыдан бұрын, бір жарым жыл бұрын енгізілген жүйе. Біздің ауруханалардың стационарларда бүкіл жаңа қабылдау бөлімлерінде жұмыс істеп жатқан жүйе. Триаж жүйесі бойынша ол жаңа қабылдау бөліміне түсіп келген науқастар өзінің ауыртпалық деңгейіне байланысты түске бөлінеді. Мысалы, қызыл, сары және жасыл. Егер де жағдай өте ауыр және де жаңағы кезек күттірмейтін жағдай болатын болса, ол жаңағы қызыл түс деңгейін алады. Қызыл түс деңгейін алғаннан кейін бірден жаңағы интенсивті терапия бөлмесіне апарылып, қажетті мультидисциплинарлық группа жиналып, қажетті көмектің бәрін жасайды. Сарысы ол әрине ортаншысы, әрине ауыр жағдай, бірақ күтуге болатын жағдай. Ал жасылмен келетін науқастар ол жаңа жоспарлы түрде ауруханаға жатқызылатын, немесе жаңағы ем медициналық көмекті қажет етпейтін де жағдайлар болуы мүмкін. Енді тегін медициналық қызметке келетін болсақ, Алматыда бәрімізге белгілі, жалғыз балалардың тісін емдейтін емхана болды, бірақ ол осы аукционмен сатылды, қазір жеке қолда. Осы орайда сонда сұрақ туындайды, қазір енді біздің балаларымызға арналған тегін дәл осы стоматология жағынан қызмет қарастырылмаған? Жоқ, балалар стоматологиясының емханасы бойынша егер де жауап беретін болсақ, ол жаңағы үкіметтің приватизациялық жобасымен келатқан жаңағы жоспар.
Бұл жақта, мысалы, біз егер де, мысалы, балалар стоматологиялық емханасын жеке қолға бергенің өзінде, ол өзінің міндетті түрде өзінің профилін сақтап қалады. Міндетті түрде балалармен жұмыс істейді. Егер де, мысалы, былтырғы жылы 17-ші жылдары олар 20 мыңнан астам науқастарға, балаларға көмек көрсетілетін болса, биыл да жаңағы ФОМС дейді ғой, жаңағы сақтандыру қорымен қолхатқа отырған кезінде де бұл жаңағы мөлшер, бұл сан қалып отырады. Сонымен айтайын дегенім, мысалы, арасынан мен мысалы әлеуметтік жүйелерде оқығаным бар. Бұл жақта ешқандай жаңағы назарлық тудырудың қажеті жоқ. Өйткені балалардың барлығы да қажетті көмекті осындай тегін күйінде, заң бойынша алып отырады. Жақсы. Енді одан бөлек бәрімізге белгілі адалдық алаңы жобасы туралы. Енді осы адалдық алаң жобасы аясында медициналық стационарларда open space форматында кеңселер ашылған екен. Сол туралы тақырып кетсеңіз. Жалпы енді негізгі бұндай қаулы бөлмесінде немесе емханалардың регистратураларында жасалған бұндай кеңестердің негізгі пайда болу себебі өйткені жалпы науқастардың шағымдануы ең біріншіден егер емхана болатын болса регистратурадан басталады. Егер аурухана болатын болса стационар болатын болса қабылдау бөлмесінде басталады. Сондықтан бұл жақта кейбір науқастар өзінің құқықтарын білмейді. Кейбір науқастар мен ауруханаға жатуым керек, бірақ мен әдейі жатқызбай жатыр деп шағымданады. Немесе шынында да кейбіреулер жатуы қажет медициналық көмекті қажет ететін науқас, алайда оған мысалы қабылдау бөлмесінің дәрігері қабылдамай жатыр. Сондай даулы сұрақтарды шешуге сондай себеппен біз сондай мақсатпен осындай кеңестерді отырғызған жасаған болатынбыз. Бұндай кеңесте ең біріншіден бізде бас дәрігерлердің медициналық сапасы бойынша жауап беретін орынбасарлары сояқта отырады, сояқта орналасқан. Және де күні бойы өзінің жұмыстарымен қатар, егер де мысалы науқастар шағымданып бір дау туатын болса, оны бірден со жақтан сыртқа шығармай, со бірден шешіп, қажетті заңды түрде қажетті жауабын беріп сөйтеді. Барлық жерде емес, бірақ ашылғаны. Енді барында емес, бірақ көбінде бүгінгі таңда 60%-ға дейін мекемелерде жасалынған, қалғандарына осы жылдың жарты жылдыққа дейін бітіреміз деген ойдамыз. Ал жалпы қазіргі уақытта жедел жәрдем қызметкерлерінің жағдайы қандай, құқықтары қаншалықты қорғалған? Енді алдында білеміз қандай оқиғалар болған, мысалы жүргізушіге мысалы тап берген жайттар кездесті. Осы оқиғадан кейін қауіпсіздік шаралары жалпы күшейтілді ме? Енді бұл жақта бұл әрине біздің қолымыздан келмейтін жағдай, өйткені бұны заңды деңгейде кіргізу керек. Жалпы біздің бәрімізде, мысалы, мен де өзім ең бірінші жұмыс орным ол осы Алматы қаласының жедел жәрдем қызметі болатын, сол жақта фельдшер болып қызмет еткем. Сондықтан мен үшін де осындай жедел жәрдем қызметінде болатын жағдайлар толғандырып отыр. Біз әрине бұндай жағдай туындаған кезінде бас дәрігер бізге бірден мәлімет береді. Мысалы, осындай жағдайда біздің бригадаға шабуыл болды, немесе ұрып соқты дегендей жағдайлар туындаған кезде біз әрине бірден милицияға шағымданып арыз жазамыз. Бұл енді арыздың нәтижесі бойынша заңды шеңберде қандай жаңағы шара қолданады, ол енді әрине бірден пайдаланып, біраздан кейін сол шешімін естіп отырамыз. Бірақ жалпы өзімнің осы бүгінгі мүмкіндікті пайдаланып отырып сұрайтыным, бұл дәрігерлер, жедел жәрдем қызметінің дәрігерлері, олар үнемі өздігінен жүретін адамдар емес, олар біреудің өміріне араша түсіп, біреудің баласына, немесе атасына, әжесіне келатқан адамдар. Сондықтан құрметті Алматы қаласының тұрғындары, егер де жолдарыңызда осындай жедел жәрдем қызметінің машинесі болатын болса, жол беріп, құрметтеп өткізіп жіберсеңіздер, мен сізге рахметімді айтам деп айтсам. Әрине. Енді бір жағынан осы орайда бір мысалға келтіресің ғой, мысалы батыс жақты қарайтын болсаң, жедел жәрдем көлігі келе жатқан кезде кептелістің өзінде екі айырылып жол береді мысалы. Ондайға біз әлі келмеуіміздің себебі тұрғындарымыздың мәдениеті жоқ. Енді бұл біздің көлік жүргізушілердің мәдениеттілігіне байланысты деп айтам.
Жәндек, бірақ қазіргі таңда, мысалы, салыстырмалы түрде, 2-3 жыл бұрын салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, қазіргі кезде жағдай едәуір жақсырып, жаңа көлік жүргізушілерінің мәдениеттілігі жоғарылады деп айтса болады. Өйткені біздің жаңа бұйрыққа да байланысты келатқан жедел жәрдем көлігі міндетті түрде өзінің жаңағы дауысын шығарып, және өзінің шамын жағып тұру керек. Сондықтан көліктерде бұнда көлікті жедел жәрдем көлігін көрген кезде мүмкіншілігі бар кезінде әрине жол беріп тұрады. Енді әлде жеткіліксіз деп айтуға. Қанат Ишенбайұлы, алтын уақытыңызды бөліп бізге сұхбаттасқаныңызға көп рахмет. Құрметті көрермен, біз сіздермен келесі көріскенше қоштасамыз. Сау саламат болыңыздар. Деніміз де, жанымыз да сау болсын.